нас трехязычие. Здравствуйте, говорите, пожалуйста. Біз орыс тілі, қазақ тілі, ағылшын тілі бірінші. Я не говорю по-казахски. Почему вы не разговариваете на английском или на испанском? У вас трехязычие. Білім және ғылым министрі үш тілді оқыту қазақ тілін дамыту үшін қолға алынып отыр деп айды аспанға бір-ақ шығара жаздады. Тіпті үш тілді оқытуға қарсы бірқатар зиялылардың жазған ашық хатын өзімшіл адамдардың әрекетіне балады. Анамды көрдім еді, ол жаным гүл жарған бағым, самал боп желпіп, жырымен ертіп, үйретті тынбай бал тілін.